бисмиллахи рohмaнир rohиm алхамдuилаhи roббi alamin Асхабихи ал ala ala қымбатты мұсылман қауым біз шейх Абдул-Азиз ибн баздың бүкіл мұсылман үмметіне арналған сабақтар атты кітабын оқуды одан әрі жалғастырамыз әрі біз бұдан бұрынғы сабақтарымызда құран кәрімде келген қысқаша сүрелердің тәпсірлерімен танысуды бастаған және жалғастырған болатынбыз бүгін біз сабағымызда каусар Кафирун, наср және масад сүрелерімен танысып бұл сүрелерге шейх абдурахман Саади жасаған тәпсірлерді оқитын боламыз әл Каусар сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим «Инна әбітар» аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен шейх абдурахмана саади аллаһ оны рахымына бөлесін бұл ардақты сүренің тәпсірінде былай дейді аллах тағала бұл сүреде «Инна «Шын мәнінде біз саған уа пайғамбар кәусарды бердік деді яғни біз саған ұлы нығмет пен жомарт сыйлар бердік олардың бірі жәннаттың кәусар өзені біз сондай ақ саған ұзындығы мен ені бір айлық жолға тең су айдынын да яғни ал хаутты бердік оның суы сүттен ақ балдан тәтті оның айналасына санымен де жарқырауымен де аспандағы жұлдыздардан кем түспейтін ыдыстар қойылған бұл су қоймасынан бір жұтым дәм татуға рұқсат етілген адам ешқашан шөлдемейтін болады кейін аллах тағала өзінің елшісіне саллаллаху алейхи осы нығметтерге шүкір етуді бұйырып фасали раббика ендеше раббың үшін намаз оқы әр ол үшін құрбан шал деді намаз бен құрбандық құлшылық пен аллахқа жақындаудың ең керемет және маңызды екі рәсімі болғандықтан аллах тағала оларға ерекше мән берген намаз оқу арқылы адам жан мен тәнімен раббысының алдында тағзыммен кішірейіп оған құлшылыққа толықтай енеді құрбан шалу арқылы адам өзі таңдаған және құнды дүниесі арқылы аллахқа жақындайды өйткені адамның нәпсісі байлықты қаншалықты жақсы көрсе де одан айрылғысы келмесе де ол өзінің мал мүлкін аллах тағаланың разылығы үшін жұмсап құрбандық шалады. Инні шәні әкә Расында дұшпаныңның өзі ұрпақсыз қалады кімде кім мұхаммад пайғамбарды саллаллаху алейхи уассалам жек көріп оған жала жауып абыройын түсіруге әрекеттенсе сол әлбетте ұлы ұшырайды оның бүкіл жасаған істері зая болады әрі адамдардың жүрегінен ол туралы жақсы естелік мәңгілікке жоқ болып жойылады ал мұхаммад пайғамбарға саллаллаху алейхи аалам келсек тек ол ғана аллаһтың жаратылысы жете алатын шынайы кемелдікке қол жеткізді ал ол туралы ең жақсы естеліктің сақталып қалуы және қолдаушылары мен ізбасарларының көптігі мұның бұл бұлтартпас дәлелі болып табылады шейхтың сөздері аяқталды ал енді пайғамбарлық хадистерде бұл өзен туралы не айтылғанына назар бұрайық әнас ибн мәлик былай баяндаған бірде Аллах елшісіне саллаллаху алейхи уассалам әл каусар деген не деген сұрақ қойылды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям бұл Аллах маған берген жәннаттағы өзен ол сүттен ақ балдан тәтті әрі онда мойындары түйенің мойны секілді құстар болады деп жауап берді сонда омар ол түйі құс қой деді аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам олардың дәмі түйі құстан гөрі әлдеқайда дәмді деді әніс пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам былай дегенін баяндаған бірде мен жәннатта жүргенімде маған екі жағында інжу маржаннан шатырлар орналасқан бір өзен көрсетілді мен періштелерге бұл не уә жәбрейіл дедім ол бұл Алла саған берген әл кәусар деді содан кейін ол қолымен оның балшығын ұрып миск шығарды кейін маған сидратул Мунтаха, ақырғы шек лотосы көрсетілді әрі оның жанында өте ұлы нұрды көрдім ән сиб мәліктен бір күні ол, «Инна олу біз саған әл кәусарды бердік деген аятты оқып былай дегені жеткізіледі аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи маған әл кәусар берілді бұл жәннаттағы жердің бетімен әрі арнасыз ағып жатқан өзен оның шеттерінде меруерттен жасалған шатырлар болады мен қолыммен жәннаттың топырағына ұрып едім сөйтсе ол жағымды хош иісті әтір ал ұсақ тастары үнжу маржандар екен деді әл кәфирун сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен қулия әйюхәл құрайыш кәпірлері әй мұхаммад бір жыл аллаһқа бір жыл пұттарға табынайық дегенде аллах тағала өзінің пайғамбарына оларға былай деп айтуды бұйырды уа мұхаммад оларға әй мен сендердің табынғандарыңа табынбаймын әрі сендер де аллахқа пұттарыңды серік қосқандарың үшін менің құлшылық қылғаныма құлшылық етпейсіңдер бұл Аллақтан басқаларға жанмен және тәнмен құлшылық етуден бас тартуға деген бұйрық әй кәпірлер Аллаққа ғана ықыласпен құлшылық ету сендерге жат сендер жасайтын рәсімдер құдайшылық болып табылады және сондықтан да оларды ғибадат деп атауға болмайды сірә мен сендердің құлшылық еткен пұттарыңа ешқашан құлшылық етпеймінсондай ақ сендер де мен құлшылық қылғаныма құлшылық қылушы емессіңдер өйткені сендер пұттарыңа құлшылық етулеріңді қоймағандарыңа дейін аллаһқа құлшылық қылуларың жарамсыз аллах тағала да бұл бұйрықты осы сүреде екі рет қайталады бірінші ретте ол өзінің пайғамбарына көп құдайшылықты кері қайтарып тастап қабыл алмауды ал екінші ретте бір құдайшылық бұл Аллах елшісінің және муминдердің ажырамас сипаты және бұлжымас өмір сүру салты екенін баса сызып айтты содан кейін Аллах муминдер мен кәпірлердің арасын нақты ажырататын ара жіпті белгілеп былай сендерде өз діндерің менде өз дінім және шариғат деп айт деді Аллах тағала сондай ақ өзінің елшісіне мына сөздерді де айтуды бұйырды. «Сендер менің істегенімнен аулақсыңдар мен де сендердің істегендеріңнен аулақпын юнус сүресі 41. бірінші аят шейхтың сөзінің соңы сенімді хадистерде бұл ардақты сүренің қадір қасиетін көрсететін көптеген хабарлар келген ал оның ең бастысы әрі оның ең ұлысы оның түгелімен аллаһты құлшылықта жалғыздауға таухид әл улухияға арналғандығы әрі ол барлық пайғамбарлар өз қауымдарын соған шақырған аллаһтан басқа құлшылыққа лайықты ешбір құдай жоқ деген куәліктің мағынасына дәлме дәл келеді өйткені бұл куәліктің құрамындағы барлық құдайларды теріске шығару әртек тек аллаһты ғана құлшылықта жалғыздау дәл осы сүренің мазмұнымен бірдей пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны және әлихләс сүресіне қоса таңғы намазының екі сүннетінде қағбаны тауап жасағаннан кейінгі екі ракағат намазында оқитыны жеткізілген аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам сондай ақ былай Егер түнгі ұйқыға жатар болсаң құл әйю хәл кафирун яғни әл кафирун сүресін оқы сосын оны оқып болып ұйықта расында ол көп құдайшылықтан, яғни ширктен қорғау болады ән наср сүресінің тәпсірі сүре мәдиналық кезеңде түсірілген Бисмиллахи рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллахтың атымен Аллақтың жәрдемі және жеңіс келген кезде Ора адамдардың аллахтың дініне топ тобымен кіргенін көресіңендеше раббыңды мақтай дәріптеп одан жарылқау тіле негізінен аллах тәубені өте қабыл етуші шейх абдурахман Саади былай деген бұл ардақты сүреде Аллах тағала өз елшісін саллаллаху алейхи усалам жақсы хабармен сүйіншілеп раббының уәдесі орындалғанда не істеу керек екендігін үйретті сонымен бірге аллах тағала мұсылмандардың назарын бұл уәденің қандай нәтижесі болатынына аударды бұл сүреде айтылған сүйінші Аллах тағаланың өз елшісіне саллаллаху алейхи уасалам көмектесуі және меккенің алынуы туралы хабар осы оқиғадан кейін адамдар топ тобымен ислам дінін қабылдай бастады Аллах тағаланың уәдесі орындалды және кезінде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам жаулары болған көптеген адамдар енді оның жақтаушылары мен көмекшілеріне айналды сондықтан аллах тағала оған шүкір етіп дәріптеуді оны бүкіл мақтаумен мақтауды және одан кешірім сұрауды бұйырды бұл сүреде болашақ туралы екі белгі бар еді біріншіден аллах тағала женістің оның дінімен үнемі бірге болатынын ал Аллахты мақтап мадақтау мен одан кешірім сұрау бұл жеңістің келіп жетуін жеңілдететінін уәде етті тек осылай ғана мүминдер өз раббысына шүкіршілігін білдіре алады бұл туралы аллах тағала былай деген егер шүкір етсеңдер арттыра беремін ал егер қарсы келсеңдер онда азабым тым қатты ибраһим сүресі жетінші аят мүминдер раббының уәдесінің хақтығына әділетті ізгі халифалардың тұсында одан кейін де куә болды ислам көптеген діндердің бірі ғана бірақ осы жалғыз хақ дінге аллаһтың жәрдемі ешқашан кешіккен емес бүкіл әлемде адамдар исламды қабылдады және әлі де қабылдап жатыр ал мұсылмандардың күш қуаттылығы олар аллаһтың әмірлеріне қарсылық көрсете бастағанға дейін мызғымас болатын міне олар аллаһтың әмірлеріне қарсы келе бастағанда олардың арасында келіспеушіліктер мен қайшылықтар пайда болды алайда болып өткен барлық жағдайға қарамастан мұсылман үмметі мен аллаһтың діні оның мейірімінің астында ал оның мейірімінің шексіздігін біздің қиялымыз да елестете алмайды екіншіден Аллах тағала өзінің елшісіне оның жердегі өмір сүру мерзімі біткенін хабарлады сөйтіп ол пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам даңқты ғұмыр кешкенін баса айтты өйткені аллах тағаланың өзі оған Өміріңмен серт олар расында мастықтарында дел сал еді деді әл хижр сүресі жетпіс екінші аят раббымыз барлық мүминдерге өздерінің бұл дүниедегі өмірлерін намаз үлкен қажылық және басқа да ғибадатты жасау кезінде кешірім дұғасымен аяқтауды бұйырды міне сол себепті де аллаһтың өз пайғамбарына аллаһқа мақтау мадақ айту және одан кешірім сұрау туралы әмірі оның жақын арада қайтыс болатын меңзеген еді осылайша пайғамбарымыз мұхаммад саллаллаху алейхи раббысымен кездесуге және өмірін ең жақсы жолмен аяқтауға дайындалу тапсырмасын алды ол түсірілген уақиға мойынсұнып жан тапсырғанға дейін намаздарында субханака раббана хамдик, Аллахумма уабимдик раббымыз сен пәксің әрі бүкіл мақтаулар саған уа Аллах, мені кешіре көр» деп бұл сөздерді рукух пен сәждеде жиі қайталайтын шейхтың сөзінің соңы ал бұл сүре туралы айша анамыздың аллах оған разы болсын былай деген жеткізіледі аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам қайтыс болуынан бұрын Субханак бихамдик, атубу илайк. сен пәксің уа аллах және саған бүкіл мақтау мен сенен кешірім сұраймын және сенің алдында тәубе етемін деп жиі айтатын мен уа аллаһтың елшісі мен сізден естіп жатқан бұл қандай жаңа сөздер деп сұрадым ол саллаллаху алейхи маған белгі берілді мен оны көріп осыны айта бастадым Ол Аллах тағаланың мына сөздері деп Идаджа анасуллахи вальфатх Аллахтың жәрдемі және жеңіс келген кезде деген аяттарды, яғни Ан-Нас сүр сүресін оқыды. Хадисі Имам Муслим жеткізген. Hmm. Ибн Аббас Аллаһу разы болсын, Умардың ради Аллаһу ан Идаджа анасуллахи вальфатх ва раайт ан Аллахтың жәрдемі және жеңіс келген кезде адамдардың Аллахтың дініне топ топ мен кіргенін көресің ендеше раббыңды мақтай дәріптеп одан жарылқау тіле негізінен Аллах тәубені өте қабыл етуші деген сүре жайлы қойған сұрағына жауап беріп былай деген бұл жерде Аллах тағала өзінің елшісінің саллаллаху алейхи уасалам өмір сүру уақытының жақындағанын хабарлағаны меңзелген Аллах тағала Аллахтың жәрдемі мен жеңіс келген кезде деді яғни бұл сенің ажалыңның жақындауының белгісі болды сол уақытта раббыңды мақтай дәріптеп одан жарылқау тіле негізінен Аллах тәубені қабыл етуші деді Ұумар, радай Аллахуан, оның жауабын тыңдап мен де бұл сүре жайлы сен айтып жатқаннан басқа ештеңе білмеймін деді хадисті имам әл бухари жеткізген бұл сүре яғни ән сүр сүресі құрбан айт күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қоштасу қажылығын жасап жатып минада болған кезінде түскен деп хабарланады сондай ақ ол тәшрих күндері түсті деген пікірлер де айтылған әл масад сүресінің тәпсірі сүре меккелік кезеңде түсірілген бисмиллахир рахманир рахим аса мейірімді ерекше рақымды аллаһтың атымен әбуләхабтың қолы құрсын құрыды да оның малы да кәсібі де өзіне пайда бермеді ол жалындаған отқа кіреді әйелі отын көтеріп кіреді оның мойнында есілген арқан болады әбу ләхаб мұхаммад пайғамбардың саллаллаху алейхи уасалам көкесі болған ол пайғамбарды қатты жек көріп оны көп деген азапқа ұшыратты абу ләхаб мүшрик көп құдайшыл болатын және туыстық байланыстарды сақтауға ұмтылмайтын еді аллах тағала оны осы әрекеті үшін қатты айыптап оған қиямет күніне дейін абыройсыздық қамытын жүктеді әбу ләхабтың екі қолы да құрсын ол нағыз бақытсыз және оған ештеңе пайда келмейді. байлық оны бұзды бірақ жазадан құтқармады оған ауыр азапты жазақ келіп төгілген кезде оны еш нәрсе құтқара алмайды тозақ оты оны жан жақтан орайды ал оның әйелі тозақ оты үшін отын таситын болады оның әйелі де аллаһтың елшісіне саллаллаху алейхи уассалам ауыр зәбірлеулер тигізетін және күйеуінің күнә жасауына аллаһ пен оның дініне дұшпан болуына көмектесетін ол адамдар арасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туралы жалаларды таратып әрі бар күш жігерімен оған зиян тигізгісі келетін адамдар жергілеріне отын будаларын көтеріп жүретіні сияқты ол да тозақта өз күналарының ауыртпалығын көтеріп жүреді басқа тәпсір бойынша ол мойнына құрма ағашының талшықтарынан өрілген арқан байлап алып күйеуінің азапталуы үшін отын жинайтын болады бұл сүреде аллах тағаланың болашақ туралы ең ұлы хабарларының бірі бар аллах тағала бұл сүрені әбу ләһаб пен оның әйелі қайтыс болғандарына дейін яғни олар тірі кезінде түсірген аллах тағала олардың міндетті түрде тозаққа тасталатынын хабарлады осылайша аллах олардың ешқашан исламды қабылдамайтынын алдын ала айтып қойды әрі расында да барлығы көмес ғайып пен көрнеуді білуші аллахтың хабарлағанындай болды шейхтың сөздерінің соңы ал бұл сүренің түсу себебі туралы абдуллах ибн аббас радиалла ан былай деп жеткізген өзіңнің жақын туыстарыңды ескерт деген аят түскен соң пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ас ассафа төбесіне шықты да уа бану фихр уа бану әди деп құрайшықтардың әр түрлі руларына үндеу тастай бастады әрі олар жиналды ал өз үйлерінен шыға алмағандар не болып жатқанын білу үшін өздерінің өкілдерін жіберді сол жерге әбу ләхаб пен басқа құрайыштықтар да келді әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам олардан айтыңдаршы егер мен сендерге осы алқапта сендерге шабу жасауға әзір тұрған атты әскер тұр десем сендер маған сенетін едіңдер ме деп сұрады олар иә өйткені біз сенен шындықтан өзге еш нәрсе естіген емес біз деп, деп жауап берді сонда ол ендеше мен ақиқатында сендерді азапты жазадан сақтандырып ескертемін деді оның осы сөздерін естіген әбу ләһаб құрып кет сен бізді осы үшін жинадың ба деді де әрі осыдан соң әбу ләһабтың қолдары құрсын деген аяттар түсті хадисті имам әл бухари және имам муслим жеткізген әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және оның сахабаларына аллахтың игілігі мен сәлемі болсын дейміз